келген кезде бізде тек қана 10-шы хостел болған. Мысалы 5 жылдық қонақ үйлер көп, 4 жылдық көп, ал хостелдер аз. Жақында ғана бір шетелдік туризм өзімде таңғалдым да, интернет жазып Алматыға келіп, қанша 57 мың теңге ма келіп, бірнеше күн демалып шықты. Қалай сөйтіп ол тапты, хостелде бар екен, қымбат емес. Бүгін күнде бізде 80 хостел бар. Сондықтан біз жалпы айтып жатырмыз да, мысалы Грузияның өзінде қазір көп жастар рюкзакты алып шетелге барады екен. Мысалы қонақ үйлердің бағасы 20-25 доллар. 8-10 адам бір бөлмеде тұрады. Бірақ өте таза, тамағы өте жақсы, әдемі, бәрі Еуропаның стандарттарына сәйкес, біз осындай қонақ үйлерді қояйық деп жатырмыз. Қазір біздің кәсіпкерлеріміз Грузияға барып қойып келген, сондай жасайды. Шетелдік инвесторлар, мысалы шетелдік туристер не істейді? Олар келеді, Шымбұлақта бір қонақ үй бар. 5-6 адам бір бөлмеде тұрады. Немесе барып сол жақта рюкзагын алады да, мына жататын сондай төсегін, соған барып 5000 теңге далада ұйықтайды түнде. Шетелдік туристер оларға мәні палатканы бар, мысалы әртүрлі жағдайлар болып жатады. Бізде қымбат емес тамақтану болады Алматыда. Осындай қымбат емес жерлер бар. Әрине оның ішінде ішімдікке мен шығады, солай ғой. Жай ғана су, бір тамақ, енді үлкен 3-4 миллион емес, әрине мен сіз түсінемін, бірақ осындай қымбат емес жерлер өте көп.